Әрі қарай жүруге аздаған бөгет болып тұр. Винни, бұған не дейсің? Бұл қақпаны қолымда мынандайдың 200 данасы болғанда күл талқанын шығаратын едім. Өкінішке орай, бұның тек оны ғана қалды. Ал қалған жарғыштардың бұған күші жетпейді. Иә, ракета бар екен ғой. Нитроглицериннің таусылып қалғанын қарашы, Майла. Бұрғылауға тура кеп тұр. Қуана-қуана қазып беремін. Жүр деймін, қане қарық сатқыр. Бұған тағы не болды? Таңертең ғана жөндеп қойып едім ғой. Мұнда Роторы сынып қалса керек. Мұнда Жүк көлігінің қосымша роторын шешіп алуға тура кеп тұр. Мұнда Тиюші болма. Қазір келем. Алға! Ей, қалай жөндедің? Бұл көлікте де Хюмаг екен, 08-13 моделі. Ал 08-14 моделі біздің музейде тұр. Хюмагтың қыздыру бөлшектері сәл қырсықтау, кейде еркелеп тұрып алатыны болады. Сонда басынан сипай қойсаң болды. Өзі ақ жүріп кетеді. Жарайды, түсіндім. Әрі кетші. Мұражай құртты. Таптық. Бұл дәл өзі. Жарайды, олай болса демалыңдар. Неге ол жанып тұр? Бұл табиғи флюоресценция. Енді бұның кесірінен ұйықтай алмайтын болдым. Астайын! Жақсылап тойып алыңдар. Түске басарға көктем салаты, бұқтырылған ұлу және Азия тоқаштары. Ұлудың дәмі қандай екен? О, Ала ғой, ас болсын. Ал мынау саған, Майло. Жей ғой, қарның ашып қалмасын. Рахмет, кекс. Өте майлы екен. Ұнай ма? Олай болса толтырып салып берейін. Әйтпесе құр сүлден қалыпты. Жей ғой, ас болсын. Бұл жігітті түртпектеп әбден мазасын алдық ау деймін. Оны шеттете бермей ортамызға шақырайық. Иә, рас айтасың. Ей, Майло, кел, біздің қасымызға кел. Мен бе? Қарсы болмасаңдар барайын. О, не дегенің, кел мында отыр. Рахмет, өте қуаныштымын. Жалғыз адамға тамақ ішу де батпайды екен. Мале!